бүгін бас ақпаратқа арнайы жұмысын жалғастырады. Студияда Марал Байғара, сурд аудармашы Жанбота Сәрсенбаева. Каспи саяхаттың бесігіне айналуы мүмкін. Қазақстан Республикасы тұңғыш президенті қоржандағы әлемдік экономика және саясат институтының сарапшысы Руслан Ізімовтың айтуынша, кеше ғана бес мемлекет басшысы қол қойған құжат туризмнің дамуына айтарлықтай серпін беруі тиіс. Тартымды әрі тиімді бастама қолға алынса, туристер Каспи теңізіне саяхат жасап, бірден бес елді аралап шығады. Ақтау маңы ғана емес, Әзірбайжан, Иран, Түркменстан және Ресей жеріне барып, бір сапар шеңберінде бірнеше елдің мәдениетімен танысады. Это на самом деле очень привлекательно. Бұл жоба ел азаматтармен қатар Еуропа елдерінің туристері үшін өте тиімді. Каспий теңізіне саяхат жасау арқылы бес мемлекетті аралап шығу көпшіліктің қызығушылығын тудырады деп ойлаймын. Біздің елде ішкі туризм де қарқынды дамиды. Туристер Ақтауға келіп, Қазақстанның құрлықтық бөлігін көру мүмкіндігіне ие болады. Каспий теңізінің құқықтық мәртебесі туралы конвенцияның қабылдануы елімізге тартылатын инвестиция көлемін арттырады. Қазақстан Республикасы тұңғыш президенті қоржандағы әлемдік экономика және саясат институтының сарапшысы Айжан Мұқышбаева осында пікірде. Оның айтуынша, ендігі жерде шетелдік инвесторлар өңірде ірі инфрақұрылымдық жобаларды жүзеге асыруға ұмтылады. Әсіресе Каспий теңізіндегі мұнай және газ ресурстарын игеру, экологиялық талаптарға сай магистральды құбырлар салу бағытында заманауи жобалар қолға алынады, дейді сарапшы. Каспий теңізінің құқықтық мәртебесі анықталмаған кезде инвесторлар келуінде күмән болатын себебі болашақта сол Каспий теңізінің аумағындағы бес елдің арасында қандай да бір келіспеушіліктер туындауы мүмкін. Соның нәтижесінде олардың салған инвестициясы жобалары жүзеге аспай қалуы мүмкін деген күмән болатын. Ал қазіргі уақытта нақты Каспий теңізінің конституциясы қабылданды десек болады. Енді инвесторлар келген кезде олар сеніммен инвестицияларын салып, ары қарай ірі жобаларын жүзеге асырыла алады. Себебі әр елдің территориясы нақты анықталған болып тұр. Қызылорда облысының Жалағаш ауданында қуаттылығы 30 мегаватты күн электр станциясы салынады. Жобаның құны шамамен 12 миллиард теңге. Тиісті сараптамадан өткеннен кейін құрылысты екі кезең бойынша жүзеге асыру жоспарланып отыр. Станцияны салуға инвестор ниет білдірген. Ол үшін Жалағаш кенті аумағынан 164 гектар жер телімі бөлінді. Жоба сәтті жүзеге асса, ең алдымен өңірдің экономикалық дамуына оң ықпалын тигізеді. Өзгеге тәуелділіктен арылып, тариф бағамын реттеуге де мол мүмкіндік туады, дейді мамандар. Сондай-ақ шамамен 15 адам тұрақты жұмыспен қамтылатын болады. Экология экономикалық тиімділігіне сараптама жүргізді. Сонымен қатар тұрғындар арасында экологиялық жағынан қоғамдық тыңдау жүргізілді. Қоғамдық тыңдау жүргізіліп, ол қолдау тапты. Осы жоба 2018 жылы басталып, 2019 жылы аяқталу жоспарлануда. Күн электр станциясынан 220 вольттық тоқ шығару жөнінде подстанцияға қосу жоспарлануда. Бұл жоба аудан үшін өте тиімді. Оралда жолақы төлеудің электронды нұсқасы SMS бас жүйесі жұмысын бастады. Оның көмегімен жолаушылар жолақыны SMS арқылы төлей алады. Жалпы қалада жолаушы тасымалдаумен 6 кәсіпорын айналысады. Күн сайын желге шығатын автобустардың саны 500-ге жуық. Былтыр қалашылық қоғамды көліктерді 12 миллионға жуық жолаушы пайдаланған екен. Осы ретте автобустағы электрондық төлем бағдарламасының тиімді тұстарымен сол өңірдегі тілшіміз танысып қайтты. Smart City бағдарламасы аясындағы SMS бас жүйесі алғаш рет Оралда 2016 жылы таныстырылды. Бастапқыда бұл жүйе небары екі ақ бағытта қатынайтын қоғамдық көліктерге орнатылса, қазір олардың саны 8-ге жеткен. Жаңа жобаны жолаушылар да, автобус жүргізушілері де жатсынған жоқ. Артықшылықтары көп деген пікірде. Бізге әрине қолайлы, өйткені жолаушылар тым көп кезде олардан жолақ жинау оңайға түспейді. Кейде олар ірі ақша қаражатын ұсынған кезде қиналып қалады. Ал мына жүйенің көмегімен олар өздері төлем жасайды. SMS арқылы жолақысын төлеу өте оңтайлы шешім деп қабылдаймын. Бұл біздің қазақ еліндегі халық игілігі үшін жасалып отырған жаңа бастамалардың бірі, өте ыңғайлы. Енді мен осы жақында ғана сол жолақысын осындай жолмен SMS арқылы төлеп жүрмін.
ыңғайлы, оңтайлы. Жаңа жүйені енгізуде мамандар Алматы қаласының озық тәжірибесі ескерілгенін айтады. Қоғамдық көліктердің барлығына да мына секілді бірегей код жазылған парақтар ілінген. Жолаушы автобусқа мінген кезде бұл сандарды 2505 нөміріне SMS түрінде жолдап төлем жасай алады. SMS төлеу жүйесі тегін, яғни сізден тек қана жолақысын 80 теңге алады да, ал SMS төлеген үшін қызмет құны төленбейді, яғни 0 теңге болып табылады SMS жіберу. Оған деген интернет желісін қолданудың еш қажеті жоқ, тек қана SMS арқылы интернет желісіне қосылмай-ақ төлеуге болады. Сонымен қатар SMS жүйесі өте барлық телефон құралдарына қолайлы. Жаңа жүйені орнату автобус парктеріне еш салмақ салмайды, яғни ол үшін ешқандай қондырғы сатып алып шығындалудың қажеті жоқ. Әзірге SMS төлем тек балама ретінде ғана қолданыста. Қолайлы тұсы, төлем құралы ретінде жолаушының ұялы телефоны ғана қолданылады. Жолақы төлемін кез келген байланыс операторы арқылы жүзеге асыруға мүмкіндік бар, дейді мамандар. Талғат Серікқалиұлы, Болат Жарылғасов, Қанат Махмұтов, Орал, хабар 24. Түркістан облысында жол апатынан 10 адам зардап шегіп, біреуі опат болды. Оқиға кеше кешке таман Алматы-Ташкент Термез тас жолында болған. Шымкенттен Сарыағашқа бет алған автобус жүк көлігіне соғылған. Салдарынан Өзбекстан азаматы оқиға орнында қайтыс болды. Ал түрлі дәрежеде жарақат алғандар Қазығұрт және Сарыағаш аудандық ауруханаларына жеткізілді. Қазір полиция қызметкерлері апаттың себептерін анықтап жатыр. 10 адамның ішінен 3-і жарақат алған Қазақстан Республикасының азаматы, қалғандары 7 адам бұл Өзбекстан Республикасының азаматтары. Бұл жайт сотқа дейін тергеп-тексеру амалдары басталып кетті бұл жайт бойынша. Сараптамалар тағайындалды. Сараптаманың қорытындысы бойынша процессуалдық шешім қабылданады. Талдықорғандағы ойын-сауық орталықтарының бірінде оғатқан күдікті ұсталды. Бұл туралы Алматы облыстық ішкі істер департаментінің баспасөз қызметі хабарлады. Естеріңізге сала кетейік, оқиға өткен аптада жұмадан сенбіге қараған түні болған. Абырой болғанда ешкім жапа шеккен жоқ. Осыған байланысты Алматы облысы әкімдігі Талдықорғандағы ықшам аудандарда орналасқан көңіл көтеру орындарының жұмыс кестесін қайта қарастырмақ ниетте. Қабылданған шаралар нәтижесінде Талдықорған қаласының 21 жастағы азаматы ұсталды. Күдіктіден травматикалық тапанша тәркіленді. Қазіргі таңда қажетті сараптамаларға жіберілді. Қамауға алынған күдіктіні бұлтартпау шаралары қазіргі таңда шешілуде. Өскемен қаласының әкімі Қуат Тұмабаев қызметінен босатылды. Облыс әкімі Даниал Ахметов Қуат Тұмабаевқа қызметтен өз еркімен кету туралы арыз жазуды ұсынған. Бұл туралы бүгін облыс әкімдігінің кезекті отырысында аймақ басшысы мәлімдеді. Сондай-ақ мемлекеттік қызмет істері және сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл департаментінің этика жөніндегі кеңесі де оның қызметіне толықтай сәйкес еместігін мәлімдеген. Ал Қуат Тұмабаев риддерде адам өліміне соқтырған жол апатына куәгер деп танылған еді. Қайғылы жағдайға басты себепкер Бауыржан Құрманбаев тараптардың өзара келісімге келуіне орай бір жылға шартты жазаға кесілген. Алайда қоғамның наразылығын тудырған бұл жағдайдан соң қоғамның жай жапсары тексерілген. Нәтижесінде осы іске қатысты Риддер қаласы ішкі істер басқармасындағы бірқатар лауазымды тұлғалар да қызметінен босатылды. Қалыптасқан осы жағдайдан соң Қуат Тұмабаевтың бұл жоғарғы мемлекеттік қызметте отыруға моральдық құқы жоқ. Сондықтан мен оған өз еркімен қызметтен кету туралы өтініш жазуды ұсындым. Енді жақын уақытта облыс орталығына жаңа әкім тағайындалатын болады. Жаһан жаңалықтарымен жалғастырсақ, Сирияның Идлиб провинциясындағы Сармада қалашығында қару-жарақ қоймасы жарылып 36 адам қаза тапты. Оның ішінде 12 бала бар. Тағы 40-тан астам адам жарақат алды. Қойма көпқабатты үйдің бірінші қабатында орналасқан екен, бірақ күшті жарылыстан ғимараттың түгі қалмай қирады. Әзірге жарылыстың неден болғаны белгісіз. Ақпарат құралдарының хабарлауынша, қоймай болған үйде көптеген адам тұрып жатқан. Қазір апат болған жерде іздестіру-құтқару жұмыстары жүріп жатыр. Өйткені үйінде астында тағы адамдар бар болуы мүмкін. Айта кетейік, Идлиб аймағында биыл көктемде 7 қабатты үйде жарылыс болып 28 адам көз жұмған еді. Жалпы Сирияның солтүстік батысындағы бұл аймақ үкіметке қарсы соғысып жатқан оппозициялық күштер ең көп шоғырланған өңір болып саналады. Газни қаласына жасалған екі әуе соққысынан кейін 51 лаңкестің көзі жойылды. Бұл туралы Ауғанстанның ішкі істер министрлігі хабарлады. Сондай-ақ Талибан қозғалысының содырлары мен Ауғанстанның үкімет әскері соғысып жатқан қалаға жүздеген жауынгер мен
400 бронды машина жіберілген. Бұл қақтығыс жұма күні басталған еді. Ресми деректер бойынша тәліптер елге кіре алмаған. Дегенмен елді мекендерге әлі де шабуыл жасап жатыр. 103 адам қақтығыстың құрбаны болды, тағы 133-і жараланған. Қаза тапқандардың 90-ы сарбаз және 13-і бейбіт тұрғын. Мен бұл қақтығысты өз көзіммен көрдім. Мекемелер отқа оранып қайтыс болған адамдардың денелерін көрдім. Ондағы жағдай өте нашар. Содан соң қашуға бел байладым. Тайваньның Синьбэй қаласында аурухана өртеніп, 9 адам қаза тапты. 16-сы түрлі жарақатпен өзге ауруханаға жеткізілді. Оқиға кеше түнде жергілікті уақытпен сағат 4:30 шамасында басталды. Ғимарат өртеніп жатқаны туралы хабар түсе салысымен өрт сөндірушілер дереу оқиға орнына жетіп, алдымен 31 адамды эвакуациялады. Одан кейін ғимараттағы қалған адамдардың барлығын аман-есен алып шыққан. Ал тілсіз жаумен 250-ге жуық өрт сөндіруші күресіп, оны өшіруге 1 сағаттай уақыт кеткен. Кей мәліметке сай, өрт электр қозғалтқышы бар төсектегі тоқтың тұйықталуынан шығуы мүмкін. Грецияның ФБА аралында орман өртеніп, бірнеше елді мекеннің тұрғындары қауіпсіз жерге көшірілді. Ол Халкида қаласына жақын алқапта тұтанған. Желдің күшімен өрт одан әрі өршіп, өңірдегі бірнеше тас жол жабылды. Жергілікті билік тұрғындардан берілген нұсқауларды барынша орындауға шақыруда. Қазір тілсіз жаумен 200-ден астам маман күресіп жатыр. 67 өрт сөндіру көлігі, тікұшақтар және ұшақтар жұмылдырылған. Алайда мамандардың айтуынша, күннің ыстық әрі желді болуы оны сөндіруге кедергі болып тұр. Еске сала кетейік, шілдейінің 20-шы күні Афинаға таяу маңдағы орман өртеніп 94 адам опат болған еді. Кей болжам бойынша адам шығынының көп болуына биліктің апат аймағынан тұрғындарды дереу көшірмеуі себеп. Түркия ақшының қысымына тізесін бүгіп бас имейді. Керісінше Вашингтон ашқан сауда соғысына жауап беруге дайын. Бұл туралы президент Режеп Тайып Ердоған мәлімдеді. Оның айтуынша, Түркия құрама штаттардың құйтырқы саясатына қарсы тұру үшін өзге одақтармен экономикалық әріптестікті күшейте түседі. Ал ұлттық валютаның құнсыздануы елдің шынайы экономикасының көрсеткіші болып отырған жоқ. Сондықтан халықты үрейге беріліп, дүрбелеңге жол бермеуге шақырды. Тижарет саваши ачан. Бүкіл әлемге, оның ішінде біздің елге де қысым көрсетіп жатқан Ақшқа, біз жаңа нарықтармен байланысты күшейту арқылы жауап беретін боламыз. Олардың ісі дүниежүзілік сауда ұйымының тәртібіне қайшы, бірақ біз өндірісімізді дамытып, экспортымызды арттырамыз. Еске сала кетейік, егел арасындағы қарым-қатынас бірер апта бұрын Ақш қаржы министрінің Анкараның Америкалық шіркеу қызметкері Эндрю Брансонды қамаудан босатпауына байланысты санкция салған соң шиеленіскен. Бірақ Ердоған Ақштың әділет және ішкі істер министрінің есепшоттарын бұғаттаумен жауап қайтарды. Осыдан кейін президент Дональд Трамп Түркиядан әкелінетін болат пен алюминийге салықты 2 есеге көтеріп, түрік лирасы 20%-ға құнсызданды. Президент Ердоғанның айтуынша, Вашингтон осындай әрекеттер арқылы Түркияға өз әмірін жүргізгісі келеді. Кел жаңалықтарына оралсақ. Орал шаһарының тұрғындары тұрғын үй коммуналдық шаруашылығын жаңғырту бағдарламасының шарапатын көріп, шапағатын сезініп келеді. Бағдарлама басталғалы бері облыс орталығында 94 көп қабатты тұрғын үй жөнделген. Биыл да 4 үйдің жедел сатысын жаңартып, 5 үйдің шатырын жаңғырту жоспарланған. Күні бүгін тұрғындармен 4 жақты келісім шарт жасалып, қажетті лифтілерге тапсырыс берілген. 5 үйдің 3-үйінде құрылыс қызу жүріп жатыр. Бұл жұмыстарға қала қазынасынан 125 миллион теңге қарастырылған. 80-90 жылы салынған үйлерді жөндеу жұмыстар қажет еді керек екенін түсініп, көптеп өтініштер бар тұрғындардан. Орал қаласы бойынша 1200 ондай көп қабатты тұрғын үй бар. Соның оның жартысынан көбі күрделі жөндеу жұмыстар қажет етеді. Ақмола облысындағы 60 жыл бойы жөндеу көрмеген Степногорск Бестөбе тас жолы алдағы жылдары толықтай қалыпқа келтіріледі. Қазір жөндеу жұмыстары басталып кеткен. Жалпы қашықтығы 86 шақырымдық жол өндірістік шаһар мен Бестөбе алтын кешенінің арасын жалғап жатыр. Ал жол жөнекей Ақсу, Бөгенбай, Изобильное ауылдары орналасқан. Осылайша жол бойындағы елді мекендерде тұратын басаяғы 10 000-ға жуық халық енді жаңа жолдың игілігін көреді. Тас жолды қалыпқа келтіруге ел қазынасынан 2 миллиард 700 миллион теңге қаржы бөлу қарастырылған. Жоспар бойынша биыл 25 шақырымы жөнделеді. Ал қалған құрылыс келесі жылы жалғасады.
жекеменшік кәсіпкерлік шарасы бойынша 27 миллион теңгеге проектный сметалық документация жасалған. Осы қазақ халқының концерні жасап берді. Қардың суы, жаңбыр суы өтетін жолдың астындағы құдықтарды жөндеуден өтті. Осы 15-ші тамыздан бастап бір техника келеді. 15-ден бастап лексарация жасайды дейді. Ол дегенін мынау цементпен мынау шибенканы араластырып бетон жасайды. Сосын бетонное основание болады. Бетонное основаниеден кейін 70 миллиметрлік асфальт салынады. Қостанай облысында орта мектептерді оқулықтармен қамту үшін жергілікті бюджеттен 1 миллиардтан астам қаражат бөлінген. Қазір кітаптар жергілікті қоймаларға түсе бастады. Бүгінге дейін тиісті көлемнің 31% жеткізілді. Тасымал жағынан бас артық мәселе туындаған жоқ. Оқулықтар осы айдың соңына дейін тиісті мекемелердің қолына тиеді дейді білім басқармасының мамандары. Облыстың 9 ауданы қазіргі таңда оқулықтарды алып болды. Қазір кітаптар мектеп ғимараттарына, қоймаларға орналастырылып жатыр. Жаңа оқу жылы басталғанша барлық мектептер оқулықпен толық қамтылып, оқушылардың қолына тиетін болады. Павлодар облысында қараусыз қалған көлді қамқорлық қалған кәсіпкер балық шаруашылығын дамытпақ. Осыдан 2 жыл бұрын ол өзі тұратын Луганск ауылының жанындағы көлді жалғалған. Аумағы 7 гектар жерді алып жатқан су қоймасының айналасын қоршап, далада бейберекет ағып жатқан артезиан суларын көлге бұрыпты. Осылайша әскер азамат ағысымен бірге көлді толтырып, балық өсіретін деңгейге жеткізді. Одан кейін бизнестің жол картасы 2020 бағдарламасы бойынша 1,5 миллион теңге несие рәсімдеп, қарағандылық балық тәлімін бағынан тұқым балықтарының тұқымын алып көлге жіберген. Сол кездегі шабақтардың салмағы бүгінде бір келіге жуықтады. Жергілікті базарлар мен дүкендерде сатылып жатыр. Ал көлді күту жұмысы жыл бойы жүргізіледі. Кәсіпкер енді көлдің айналасын абаттандыруды көздеп отыр. В данный момент мы снова хотим обратиться к государству. Біз қазір тағы да мемлекеттің көмегіне жүгінеміз. Бизнестің жол картасы бойынша грант алып, балықшылар отыратын көркөлер мен қайық тоқтайтын орындар жасаймыз. Сонда табиғат аясына демалып, балық аулауға қолайлы болады. Көркөлер жаңбыр мен желден қорғайды. Қызылорда облысында ауыл жастарына жаппай ағылшын тілі үйретіледі. Жобаны жүзеге асыруға шалғай елді мекендерде тұратын халықаралық тілді меңгерген жас мамандар да атсалысады. Сондай-ақ өңір жастарын оқу білімге бауып, танымын абаттандыру жұмыстары жүргізіледі. Жалпы қоғамның қызығушылығы күші саналатын буынға дұрыс бағыт-бағдар сілтеу мақсатында бірнеше әлеуметтік тың жобалар бастау алды. Аймақ жұртының 25%-ын құрайтын 200 мыңға жуық жастарды оң арнаға бұрып, ел дамуына жұмылдыру мақсатында белсенді жұмыс істейтін өңірде 45 қоғамдық ұйым бар. Түрлі бастамаға ұйытқы болып жүрген бірлестіктердің қызметі рухани жаңғыру секілді мемлекеттік бағдарламалардың жүзеге асуына негізделген. Елбасының кеше қойып жатқан цифрландыру IT саласында да қазір белсенділік танытып жатыр. Жалпы қазір Қызылорда облысы жастар саясаты мәселесі басқармасымен осы жастар белсенділігін арттыру қоғамдық ұйымдар арасында қарым-қатынастарды нығайту мақсаттарында және әртүрлі топтағы жастардың әлеуетін көтеру бағыттарында 13 әлеуметтік қызмет жүзеге асыруда. Сырдың жалынды жастары төл мерекесінде экстремалды спорт түрлері бойынша сынға түсті. Сондай-ақ толағай жас отбасылар сайысы да қызыққа толы болды. Спортты сергеткендер асық атып, қарбыз көтеріп те сайысты. Ауқымды шараға жиналған жалынды жастарға жас отандықтар түрлі сала бойынша өңірде қолға алынған жоба бастамалар жөнінде кең ақпар берді. Open Consultation деген жобаны іске қостық. Бұл жобаның мақсаты жастар, жалпы қала тұрғындары, аудан тұрғындары көп шоғырланатын жерлерде, сауда орындарында мынау кеңес беру. Кәсіпкерлікті дамытуға байланысты қандай мемлекеттен гранттар алады, қандай жеңілдіктер алады. Одан кейін біздің мына тұрғын үй бағдарламалары. Оның ішінде біздің Қызылорда облысының өзінің орда жобасы бар. Мысалы, осылардың барлығын жастарға түсіндірме жұмыстарын жүргізетін боламыз. Облыс орталығымен қатар барлық аудандарында да өткізілген жастар фестивалі әзіл мен ән кештеріне ұласты. Қамбар Бекенов, Қанат Еңсебаев, Руслан Айтмамбетов, Қызылорда, Хабар 24.
НАСА тарихта алғаш рет күн атмосферасына таяп паралатын Паркер зерттеу зондын сәтті аттандырды. Зымыран АКШ-тың Флорида штатындағы Канаверал ғарыш айлағынан шырылды. Құрылғыны орбитаға Боинг компаниясы әзірлеген Delta IV Heavy зымыраны жеткізеді. Паркер миссиясының құны 1,5 миллиард доллар, ол 7 жылға жоспарланған. Осы уақыт аралығында зонд Венераны 7 рет айналып, күнге 6 миллион шақырымға жақындау тиіс. Бұл ғарыш тарихындағы ең жақын қашықтық болмақ. Еске сала кетейік, бұған дейін 1976 жылы Гелиос аппараты шұрылып, күнге 43 миллион шақырымға жақындаған еді. Жалпы жер мен күннің арасы 150 миллион шақырым. Әзірге айтарымыз осы, спорт жаңалықтарымен әріптесім Аслан Қаженов таныстыратын болады. Аслан, қайырлы күн, сөз кезегіңізде. Иә, қайырлы күн, Марал, рахмет, армыс көрермендер. Қазақстан құрамасы үшін мини-футболдан биылғы Еуропа чемпионаты сәтті басталды. Кәр құрлықтың ең мықты командалары бұл жолы Украинаға жиналған болатын. Жерлестеріміз алғашқы кездесуін Албания аяқ топшыларына қарсы өткізді. Тартысты өткен матчта Нұржан Әбдірәсімов мергендігімен көзге түсіп, өз командасына жеңіс сыйлады. Қорытынды есеп 1-0. Тағы бір айта кетерлігі, Қазақстан құрамасының белсенді ойыншысы Данияр Кенжеғұлов қатты жарақат алып қалды. С тобында Қазақстан мен Албаниядан бөлек Босния және Герцеговина, сонымен қатар Ирландия құрамалары бар. Жерлестеріміз енді соңғылармен кездесіп, топ үздігі атануға тырысады. Енді Ирландиямен ойнаймыз, екінші уже уверен болып, жеңіске жетеміз деп ойлаймыз. Біздің Қазақстанды уже бәрі біледі, қорқады. Біз 32 мемлекеттің арасында 7-ші орында рейтингте тұрмыз. 2016 жылы біз чемпион болдық. 32 мемлекеттің арасында Венгрияда болған мини-евроны. Орталық, солтүстік және Шығыс Қазақстан өңірінің греплинг шеберлері Павлодар қаласында бас қосып, екі күн бойы өзара мықтыны анықтады. Аймақтық чемпионатқа Бразилия жекпе-жегін өміріне серік қылған 200-ге жуық спортшы жиналды. Олар греплинг және греплинг-ги бәсекелері бойынша сынға түсті. Оның қорытындысы бойынша жалпы есепте жергілікті спортшыларға жетер ешкім болмады. Әсіресе Бек Тим академиясының шәкірттері 26 медальді олжалады. Сонымен балалар арасындағы жарыс жеңімпаздары күзде Астанада өтетін әлем чемпионатына қатысады. Ал ересектер арасындағы жүлдегерлер енді өз күшін республикалық Қазақ батыры чемпионатында сынап көреді. Ол тамыздың 18 мен 19 күндері Астанада өтеді. Очень конкурентная борьба была на ковре. Жекпе-жектер өте тартысты өтті. Өйткені Қазақ батыр чемпионатына барлығы да барғысы келеді. Әсіресе жас балалардың талпынысына риза болдым. Мен ойлайым, жақын болашақта біздің елден әлемдік деңгейде бәсекеге қабілетті грэпплинг шеберлері шығады. Астанада Кюкушинкай-кан каратеден бапкерлердің оқу-жаттығу жиыны болып өтті. Еліміздің барлық аймағынан жиналған 45 маман Республикалық Федерацияның спорттық базасында бір апта бойы шеберліктерін шыңдады. Тәжірибе алмасты. Бағдарлама бойынша оқу-жаттығу күніне 3 мезгіл өтті. Оның ішінде каратенің қыр-сыры, балалармен жұмыс, спорттық психология, алғашқы медициналық көмек және құжат айналымына қатысты әлемдер бар. Енді шығыс жекпе-жегін жетік білетін мамандар осында үйренгендерін жаңа оқу жылынан бастап өз шәкірттерімен бөліседі. Ең бастысы біздерде бұл жерде кішкентай балалармен жұмыс жасау, балаларға жаңа айта кеткенде алғашқы көмек көрсету, балалармен оларды қызықтыра біру осы спорт түріне. Шымкент қаласына мен жалғыз өзім келдім. Тойғаса ол жақтағы жаттықтырушыларға өз алған білімді ол жаққа жеткізуге тырысамыз. Қазақстандық таеквондошылар алдағы олимпиаданың жолдамасына таласты бастайды. Қазір оңтүстік Корея елінде Ким Ун Йона атындағы халықаралық турнир өтіп жатыр. Бұл азамат бір кездері халықаралық олимпиада комитетін басқарған және Жапон жекпе-жегінің жазғы ойындар бағдарламасына енуіне мұрындық болған. Сондықтан оның атындағы жарысқа 56 елден 3300-ге жуық таеквондошы жиналды. Оның ішінде 3 қазақстандық спортшы бар. Алматы облысынан аттанған таеквондо шеберлері жүлделі орындарға таласып, әлемдік рейтингтегі орындарын жақсартуға тырысады. Өйткені рейтинг Токиода өтетін байрақты бәсекенің жолдамасын алуға тікелей сеп болады. Қазақстанды көрсетуге келдік. Дайындығымыз жаман емес. Алла бұйыртса, мына Қазақстан атынан ұтамыз деген ойда келіп отыр. 2020-ға дайындық жүргізіп, соған дайындалып келіп отырық.
на балларды әрнеден өткізуіміз керек, на даянкты көру керек олар. Ертіс өңірінде триатлон бойынша темір адам атты ел кубогының үшінші кезеңі өтті. Еліміздің түкпір-түкпірінен келген спортшылар жүзу, жүгіру және велосипед жарысы бойынша күш сынасты. Бас-аяғы 100-ге жуық кәсіби және 120 әуесқой спортшы бақтарын сынады. Қатысушылар Ертістің бойымен 750 метрлік қашықтықты жүзіп өтіп, 20 шақырымдық жолда велосипедпен еңсерді. Кейін 5 шақырымды жылдамдыққа жүгіріп өтті. Екі күнге созылған осы тектес байрақты бәсеке облыста алғаш рет ұйымдастырылды. Қуанарлығы, соңғы жылдары аймақта әуесқойлар арасындағы спорт түрлері дамып келеді. Дуатлон және триатлон, жаппай жүгірістер сынды жарыстарға қатысуға ниеткендердің саны жыл санап артуда. Сонымен қатар, өңірде судағы спорт түрлерін дамытуға қолдау бар. Қазіргі уақытта 600-ден астам жас кәсіби жүзумен айналысады. Дождь, конечно, помешал на велоэтапе. Велосипед жарысы барысында құбылмалы ауырай кедергі келтіргені болмаса, жүгіріспен жүзу кезеңінде қиындықтар болған жоқ. Павлодар өңірінде триатлон жарысы жоғары деңгейде өтті. Павлодарды бас қосқан спортшылар Ертіс өзенінің құдіретін сезінгендей болды. Бүгінге бар спорт ақпараттары осындай. Келесі кездескенше сау болыңыз.